2018 жылдың соңына дейін Астанада қайта газдандырылған екінші станция іске қосылады. Бұл туралы бүгін Елорда әкімі Әсет Исекешев халыққа есеп беру барысында мәлімдеді. Жыл соңына дейін станция іске қосылса, қала сыртындағы Пригородный мен Тельман ауылдары және Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайы газбен қамтылмақ. Әкім Көктал, Өндіріс және оңтүстік шығыс аудандарында да сұйытылған газдың тартылатынын айтты. Елордалықтармен кездесуінде шаһар басшысымен қатар премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Мамин де арнайы келді. 2017 жылы еңселі Елорда ерекше көркейе түсті. Экономикалық көрсеткіш екі есеге өсіп, құрылыс қарқыны рекордтық нәтижеге жетті. Денсаулық сақтау саласында да ілкімді іргерлеу бар. Енді осы және өзге де салаларға толығырақ тоқталсақ. Қала әкімінің мәліметінше өткен жылы 500 миллиард теңгеден астам соммаға өнеркәсіп өнімі өндірілген. Ол 2016 жылмен салыстырғанда 7%-ға көп. Жұмыспен қамту саласы да жүйелі жүзеге асып келеді. Соңғы 2 жылда көрсеткіш 11%-ға өскен. Өткен жылы 19 мың жаңа тұрақты жұмыс орын ашылды. Оның ішінде 15 мың шағын және орта бизнесте. Шағын және орта бизнес қарқын дамып жатыр. Шамамен 32%-ға өсті. Қаламызда жаңа 9 мың кәсіпкер пайда болды. Мысалы, қала көшелерінде жаңа 270 сауда орындары ашылды. Шағын және орта бизнес 2 триллион 700 миллиард теңгеге өнім шығарды. Осының бәрі бізге жаңа жұмыс орындарын ашуға, сол арқасында астаналықтарға ақша табуға, қала қазынасына 990 миллиард теңге салық түсіруге мүмкіндік берді. Бүгінде Астанада тұрғын үй құрылысы қарқынды дамып келеді. Өткен жылы 2,36 миллион шаршы метрді құрайтын баспана бой көтерген. Оның ішіне мемлекеттің қаржыландыруымен қала әкімдігі салған 7 тұрғын үй кешені бар. Бұл ретте өткен жылы 19 шақырым жылу желісі қайта жөнделіп, 16-сы жаңадан салынған. Нәтижесінде бірнеше мемлекеттік мекемелер мен сол жағалаудың бірқатар нысандары жылумен қамтылды. Сондай-ақ халықтың әлеуметтік жағдайы да назардан тыс қалмады. Өткен жылы өлім саны 9%-ға, ана мен бала өлімі 38%-ға төмендеді. Сонымен қатар, онкологиялық ауруға шалдыққандар 9%-ға, қайтыс болғандар 10%-ға, туберкулезбен ауырғандар саны соңғы 5 жылда 28%-ға азайды. Әсет Исекешев алдағы жоспарларына да тоқталды. Әкім қыркүйек айына дейін елордалық клиникалар автоматтандырылғандығын тілге тиек етті. Заман талабына сай пайда болған блокчейн технологиясы бұдан былай жылжымайтын мүлікті тіркеуге де пайдаланылмақ. Исекешев бұл жаңашылдық нотариус қызметіне деген сұранысты азайтады деп отыр. Сонымен қатар елордада алдағы 3 жылда 27 мектеп салынса, Астананың 20 жылдығына орай жаңа балабақша бой көтермек. 20 жылдық аясында 600-ден астам іс-шара өткізу жоспарланған. Өз кезегінде Алматы және 14 облыс тарапынан аймақтардан Астанаға тарту жобасы іске асырылуда. Жоба аясында жаңа 10 әлеуметтік нысан салынып, қаланың аудандарын дамытуға ерекше назар аударылады. Мысалы, 240 орындық жаңа балабақша салынады. Кездесу барысында Әсет Исекешевке ауызша және әлеуметтік желілер арқылы тіпті жоғарғы оқу орындарына жиналған тұрғындар тікелей қосылма арқылы сауалдарын қойды. Астаналықтардың басым бөлігін үлескерлерге қатысты мәселесі толғандырады. Устроить здесь скандал, я думаю, необходимо вам покинуть этот зал. Был принят закон. Өткен жылдан бастап жаңадан күшіне енді. Енді үлескерлердің пайда болмауын біз қадағалайтын боламыз. Үй салғандар бұдан былай біздің рұқсатымызсыз пәтер сата алмайды. Сол себепті үлескерлерге айтар кеңесім, баспаналарда рұқсат құжаттарын қараңыздар. Ал заң шықпай тұрып тұрғын үй кешендерін салған алаяқ құрылысшылардың көбі, білесіздер, жазасын өтеп жатыр. Бұл мәселенің күрделілігіне орай елбасынан көмек сұраған болатынбыз. Елбасы үкіметке тапсырма берді. Соның нәтижесінде нұрлы жер бағдарламасына өзгеріс енгізіліп, мемлекеттік қазынадан 40 миллиард теңге бөлді. Кездесу барысында тұрғындар тарапынан сапасыз үйлерге қатысты сын айтылды. Әкім жақын уақытта бұл мәселенің барлығы рет-ретімен шешілетіндігін жеткізді. Сондай-ақ астаналықтар ауруханада заманауи техникалар болғанмен оны мейлінше меңгерген білікті әрі білімді мамандар жоқ екендігін де қынжылды. Кездесуге келген мыңға жуық тұрғындардың кейбірі тұшымды жауап алса, үлгермегендері әкімнің жеке қабылдауына шақырылды. Әсел Басшыбек, Ержан Рахманбердиев, хабар 24, Астана.